Сенат Қазақстан мен Әзірбайжан арасында хаттаманы ратификациялады. Соңғы 10 жылда екелдің тауар айналымы 3,2 миллиард долларға жеткен. Осы уақыт аралығында Әзірбайжаннан елімізге 168,7 миллион инвестиция тартылды. Хаттаманы іске асыру мемлекеттік бюджеттен қаржылық шығындарды талап етпейді. Сенаторлар зейнетақы қорынан алынып, Әзірбайжан халықаралық банкісіне салынған қаржы туралы сұрады. Бақыт Тұрлыханұлы, Әзірбайжан халықаралық банкіндегі біздің зейнетақы қорының қаржысы туралы жағдайды айтып беріңізші. Бұл сол елдің экономикасына салынған инвестиция болып саналатын шығар. Действительно, инвестиции были со стороны. Я Қазақстанның зейнетақы жинақтау қоры тарапынан қаржы құйылды. Бүгінгі таңда банктің бұл облигациялары Әзірбайжанның дербес облигацияларына ауыстырылған. Нәтижесінде қайтару мерзімі 15 жылға ұзартылды. Осы облигацияларды сатып алу арқылы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры кіріс ретінде белгілі бір бөлігін алды.